Ассаламу алейкум достар, қалайсыздар? Сіздердің алдарыңызда мен Төлеген Мерей. Таныса кетейік. Менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Мен бірінші рет өзімнің YouTube каналымды аштым, және де соған арнап бірінші видеомды жүктеп жатырмын. Сондықтан алдағы уақытта менің видеоларым ұнап жатса, лайк басып, және де комментарий қалдырыңыздар. Және де менің каналыма жазылып, менен жақсы әдемі видеолар күтіңіздер. Енді достар, мен өзім орамал таққан ару болғандықтан сіздерге, яғни орамал таққысы келіп жүрген, болмаса орамалдағы қыз-келіншектерге арналған орамал тағудың әдістерімен бөліскім келіп отыр. Енді қарап отырсаңыздар, мен басымдағы орамал бұл шарф. Мен сіздерге керемет, яғни 4 бұрышты орамалдармен, платоктармен максимальный түрде қанша образға арналған орамалдың үлгісін табуға болады, соны көрсететін боламын. Міне мынау біздің 4 бұрышты орамал, шарф жоқ, шарф емес, платок. Енді біз осы орамалмен қандай әдістерді жасайтын боламыз. Бірінші әдісті көрсетейін. Мынау типа менің ішімдегі бони. Қабылдаңыздар. Яғни ішіне осындай аппақ кез келген однотон түстегі бони жабылған тағып аласыздар. Және де осындай кез келген 4 бұрышты орамалды тағатын боламыз. Кеттік. Біріншісі осылай. Яғни осылай тағу арқылы жай простой киімдерге осындай әдемі орамалды өстіп істетсе болады. Осы таққан маған қатты ұнайды. Енді өзгешелік бар, және де ана жақтарымызды қатты қыс кетпейді. Ала салып, осылай таға салып, өзгеше бір стильда болуға көмектеседі. Мысалы, осындай орамал таққан кезде очкиді тағып, яғни әртүрлі фотосессияға, контенттарға өте әдемі кетеді. Және де бұл орамалмен тағатын тағы да бір әдісті бөліскім келіп отыр, яғни ол басымызға арналған бантик. Бұл орамалды яғни қайырып, орап басымызға міне осылай. Осылай кішкентай қыз бала салуға болады. Енді бұл орамал тағу әдіс ұнайды маған. Мысалы, ішіне осылай тағып, өсіріп әкелсеңіздер болады. Самое главное, іш жеріміз ашық қалмауы керек. Мына жақтарды өз иінмен қыстыру арқылы жүндесек болады. Осылай да болады. Енді тағы қалай? Яғни осы орамалды платокта кез келген сумкаға байлап істесе болады. Все. Осылай да толтыруға болады. Және де бұмен белімізге.
осылай істеуге болады, яғни бір орамалмен 3-4 образға сай құрастыруымызға болады. Және де достар, сол сияқты менде мысалы мынадай бұдан үлкен 4-3-ті бар, оны қалай тағамыз. Көрсете кетейін сіздерге арнап. Турецкий стиль. Турецкий стиль десем де болады. Кішкене былай. Мына жерден былай қайырамыз. осылай турецкий стильді осылай тақса да болады. Және де бұның арт жағы, яғни шығарып қою арқылы да енді негізі ішіндегі мен орамалды шешіп тастау керек, мына примерно істерге турецкий стиль, және де бұны егер сіз былай шошайтпаймын десеңіздер, тогда былай істесе болады. Төмен қарай түсіріп. Үш қаламасаңыз былай тығып жібересіздер. Бұл енді маған жарыспайтын сияқты. Жарысатын қыздарға тоже болады. Но, в принципе, нормально. Осылай істесеңіздер болады. Және бұны мынаны ішіне тығасыз. Негізі кішкене былай алып келу керек. Бұл жаққа артқы жағын алып келіп, инемен қысып қоямыз. Тоже өзгеше болады. Даже мына жерін былай тоже инемен былай қысып қоюға болады, өзгеше. Сонда орамалымыз былай келеді и былай. Тоже әдемі болады. Осылай тақып көріңіздер.